30-шы тамыздан бастап жол ережесін бұзған самокат пен мопед жүргізушілеріне айыппұл салынады. Талаптың күшейіп, қатаң шектеулердің енгізілуіне осы көлік түрлерінің кесірінен болатын жол апаттарының көбеюі себеп. Тек Астананың өзінде жыл басынан бері 50 адам жарақат алған. Жаңа қабылданған заңда шағын электр көлігі құралы мен электр скутер ұғымы енгізіліп, бірқатар ережелер бекітілді. Мерей Қалиасқар толығырақ айтсын. Жаңа заңға сәйкес самокатшы 18-ге толған әрі қолында жүргізуші куәлігі болуы шарт. Басында дулуға, ал қараңғы уақытта үстіндегі киімінде жарық шағылсыратын белгісі болуы қажет. Жол жиегімен жүруге рұқсат, ал тротуарда яки жаяу жүргіншілер жолына шықса, жылдамдықты 6 шақырымнан асыруға болмайды. Жүк тасымалдау ережелерінде бұзбау тиіс. Жанына адам мінгестіруге мүлде рұқсат етілмейді. Осы ережелерді ескермей жол ережесін бұзғандар 9 немесе 17 мың теңге айыппұл төлейді. Бұл біз үшін оларды пайдалану тәртібін заңнамалық тұрғыдан бекітудің алғашқы қадамы. Бұған дейін электр самокаттар мен шағын электр көліктері былайша айтқанда заң аясынан тыс болған болатын. Енді бірінші кезекте біз оларды қауіпсіз пайдалану жөніндегі талаптарды бекіттік. Бұл жолаушылар тасымалдауға, жаяу жүргіншілер өткелінен өтуге, жарық қайтарғыш заттарды қолдануға және олардың жолдағы жеке қауіпсіздігінің басқа мәселелеріне қатысты. Ішкі істер министрлігі мақсат құқық бұзушыларды жауапкершілікке тарту емес, оларға керісінше қолайлы жағдай жасап, тиісті инфрақұрылым құру дейді. Қазіргі таңда әкімдіктер және кикшерингтік компаниялармен бірлесіп, тротуарларда, жолдарда және веложолақтарда аталмыш көлік құралының қозғалыс жылдамдығын реттемек. Сондай-ақ құқық бұзушылардың жеке басын анықтау үшін скутер кім, қашан және қандай бағыт бойынша пайдаланғанын да есепке алынады. Қалаларда скутерлердің қозғалышын шектеуі бар және шектеусіз аймақ деп бөлуде қарастырылуда. Бұл транспорт құралының тұрағы үшін арнайы орындар да анықталмақ. Яғни алдағы уақытта самокатты көрінген жерде тастап кетуге болмайды. Жарықсыз учаскелерді, қала сыртындағы трассаларда және кәмілетке толмағандарға электр скутерларын пайдалануға тыйым салуды енгізу ұсынылды. Балалардың электр скутерларын пайдалануын болдырмау үшін салмақ категориялары бойынша тыйым салу енгізілсін. Мысалы, 30 келі және одан жоғарыларға ғана рұқсат етіледі. Ал кикшерингтік компаниялар қара тізімге енген клиенттердің тізімін құруды ұсынып отыр. Ол қатардан табылғандар бірде бір компанияның самокатын пайдалана алмайды. Ішкі істер министрлігі жалпы осы және өзге де қабылданып жатқан ережелер сақталмай самокаттар сарсаңға салса, шетелдегідей одан мүлде бас тартуға тура келу мүмкін екенін айтады. Мерей Қалиасқар, Ұлағат Мерғалиев, КТК.